қарап қосам, екі балам бар. Я понимала, что у меня двое моих детей и вся художественная гимнастика Казахстана. Они не виноваты, что у меня проблемы в семье. Әлі шындығы керек, көркем гимнастикадан, мысалы, өзің сияқты биік дәрежеге жеткен әзірге қыздар жоқ. Бізге не жетпейді? Сәлеметсіздер ме, эфирдің көрермендері. Бүгін бізде қонақта көркем гимнастикадан Азияның абсолютті чемпионы, екі баланың анасы, құраманың бас бапкері Әлия Юсупова. Әлия Юсупова десе, біздің көз алдымызда сол олимпиададағы Әлия елестейді. Енді менің алғаш кезде сені көргенде, неге Юсупова деген сұрақ болған менде. Енді оңтүстік өңірден екеніңді білдім де, ойладым, мүмкін әкесі өзбек шығар деп. Жоқ, шынды. Жоқ, менің әке-шешем қазақ, менде әрине қазақпын. Жақсы, қанша жасыңнан бастап айналыса бастадың көркем гимнастикамен өзің? 7 жасымда менің әкем өзі спортшы, мастер спорта СССР по боксу менің әкем. Өзі спортқа алып келген, мен қызым туылғанда, мен көркем гимнастикаға алып келем деп өзі осындай мақсат қойған өзіне. 10 жасымнан бастап үлкен жарыстарға қатыстым, орындар алдым, сөйтіп-сөйтіп өстім. Спортқа ден қойған адамда көп жағдайда сабаққа ден қоймай жатады, сабақты өткізіп алып жатады, сабағына шарлап кетіп жатады. Көп ата-аналар мысалы соны қаламайды. Енді ондай да болған, мен есімде бар, мектепте 6-7 сабақтар ол алгебра геометрия. Мен орыс мектепті бітіргем. 7 сабақта қалғанда қалатын едім да тренировкадан. Сол кезде апайға барып мұғалімге, вот отпустите меня, я не успеваю на тренировке деп айтқанда, ол кісі маған айтқан, мен сені 7 сабақтан жіберем, егер сен маған бір дашь мне обещание деп айтты. Иә, уәде берсін. Уәде берсін. Я бір ойладым да, қазір ананы жатта, мынаны жатта деп айтатын шығар. Мен я берем, бәрін айтам. Ол маған айтты ол кісі, егер сен олимпиадаға қатыссаң, Афина олимпиадаға, мен сені 7 сабақтан күнде жіберіп тұрамын. Мен мақұл дей салдым. Сол кезде, кейін мен өз жерде, сол кезде Шымкентте жаттығу істеген. Кейін 2-3 айдан кейін Мәскеуге кеттім. Ирина Винердің академиясына. Енді олимпиадаға жолдама алғанда сол мұғалімді есіме түсірдім. Не просто так я и пообещала поехать на Олимпийские игры. А қай сабақтан беретін мұғалімді? Алгебра. Аты кім? Есімде жоқ. Жарайды, сіз бізді көріп отырған шығарсыз. Рахмет сізге. Иә, рахмет. Енді Ирина деп қалдың, әңгіменен әңгіме туып отыр. Иринаның қандай жаттықтырушы екенін көп адам біледі. Ирина, қандай әйел? Өте мықты әйел. Ирина Александровна енді әрине бізге айналайын деп ешқашан сөйлеген жоқ, бірақ оның көп жаңағы воспитаниясын мен де алдым. Өте қатал. Бірақ Ирина Александровна мені өте жақсы көреді. Қазір де мені қызым деп айтады. Мен звандағанда да, здравствуй, доченька деп сөйлейді. Өте мені жақсы көреді. Мен де ол әйелді өте сыйлаймын. Ол мен бапкерім болған, маған өте үлкен осы көркем гимнастиканың жолын ашқан деп ойлаймын. Әрине, Мәскеу мектебінде ол кісінің орны ерекше, өйткені ол кісінің қолынан шыққан қыздар өте биік дәрежеде көрінді. Иә. Сенімен қатар енді сенің замандасың Алина Кабаева болды ғой. Тырнақшаның ішінде сенің бірінші бәсекелесің деуге болады енді сенің заманыңда. Қаншалықты рас Әлия, Алина Кабаева сенің құрбың екені? Қазірде, мысалы, қазір біздің қыздарымызға, біздің қыздарымызда Алина звондап, өз фестиваліне шақырды. Постановщиктерді жіберіп, біздің қыздарымызға келіп, показательный номер істеп, қазір біздің қыздар бапкерлермен осы Алинаның фестиваліне дайындық істеп атыр. Алина өте жақсы адам, кезінде бірге жаттығу істеп, бірге жарыстарға барып, бірге тұрғанбыз. Ол әрқашында мені қолдап жүрген. Мысалы, үлкен жарыстарға барғанда, ол маған соперник ретінде емес, үлкен әпке ретінде мынандай совет беретін еді. Жастарың арасы сондай ә? Бір жыл. Бір жыл сен маған үлкен адам ретінде қарадың ба? Жасы. Ну, үлкен құрбы болып, бір қыдырып, екеуің ондай болған жоқ па олимпиада кезінде? Жоқ. Мәскеуде тренировка істегенде қыдыру деген сөз болған жоқ. Мы жили на спортивной базе.
И там, чтобы куда-то выйти, спортивная база «Новогорск» находится в лесу. Там никуда не выйдешь. Ну и при таких нагрузках, енді күшінде жоқ бір жерге баруға. Әрине, ол екі апта тренировка, жарыс. Екі апта тренировка, жарыс. Ол и шаршайсың, и жаттығы істеу керек. И мынау работа над ошибками дейді ол. Бір жарыста, екінші жарысқа барғанда жұмыс көп, тренировка істеу керек. Сол уақыт болған жоқ. Жақсы. Енді олимпиада жеп жатырмыз. Олимпиаданы өз көзіңмен көрдің, төртінші орынға дейін көтерілдің. Әрине, мүмкін бәріміз күткен шығармыз. Қола болса екен деп армандаған шығармыз. Оңай емес. Өйткені сонша сеніп барасың, бүкіл ел саған сеніп отырғанда бір сенімді ақтамаған сияқты бір енді сезім болады. Бізде ол кезде мен қатысқанда көркем гимнастика бірінші рет Қазақстан көркем гимнастикадан олимпиадаға қатысқан. Ол өте үлкен нәтиже. Екі марта олимпиадаға қатысу және ең үздік беске кіру, бестікке кіру. Ол оңай емес. Өткені қазір біздің қыздар олимпиада Лондонда 15-ші орын алып жатыр. Олимпиада Риода 12-ші орын алып жатыр. Ол да өте қиын. 15-ші орын алуға, 12-ші орын алуға. Енді бестікке кіру біздің қыздарға қазір өте қиын болып тұр. Өткені не жетпейді қазіргі қыздарға? Енді біздің бапкерлер әлсіз деп айтамайым, өткені біздің бапкерлер де мықты. Бірақ мысалы былай санасаңыз, Ресейден екі спортшы қатысады. Украинадан екеу, Белоруссиядан екеу, ең мықты елдер. Уже алты адам. Болгария бар. Болгария бар. Басқа елде, Япония, Жапония, Қытай, қазір бәрі, Корея, бәрі Мәскеуде тренировка жасайды. Менен көріп, Мәскеуде тренировка жасайды. Сол әрине бәрі ішкім отырған жоқ. Бәрі жұмыс істеп жатыр әрине, бірақ енді біздің қыздарымызды айтамаймын жаман результат деп. Өйткені біздің қыздарымызда қазір әлем кубогынан келіп, Алина Әділханова 13-ші орын алды. Екінші қызымыз Тілекенова Аделя 20-ші орын алды. Ол біздің жас қыздарымызға жақсы нәтиже қазірге болады. Енді қазір Азия чемпионатына дайындалып болады. Мүмкін Азия чемпионатында көрсеткіш биік болатын шығар. Мүмкін, иә. Сол үшін біз бәріміз жұмыс істеп жатырмыз. Енді ақыры бапкерлікке келдік қой. 6-7 жылдың көлемі болды бас бапкерсің. Бір кездері өзіңе бапкер болған адамдарға сен қазір бір саты олардан биік тұрасың. Оңай емес, бірден қабылдамауы мүмкін. Оның үстіне жастары үлкен болса айырмашылығы. Қалай болды бұл жағдайды, қалай жеңдің? Енді мені енді қойғанда бас бапкер болып, әрине оңай болған жоқ. Өткені біздің бапкерлер үлкен кісілер. Олармен тіл табысу керек. Қанша жыл жұмыс істеген бапкерлер, оларға енді жаңадан келген спортшы бас бапкер болып, оған айтады, сіз анау жарысқа барасыз, сіздің спортшыңыз мынау жарысқа барсын деп. Оңай болған жоқ, бірақ енді бапкерлермен бәрімен тіл табысып, қазір жақсы бірге жұмыс істеп жатырмыз. Мысалы, бәр спортшыларға, бапкерлерге мен жылдың басында айтам. Мысалы, осындай жарыстар бар. Қыздарға айтам. Сендер мынау жарыста жеңсеңдер, мынау жарысқа барасыңдар. Кім жеңбесе, басқа жарысқа барады. Сөйтіп қыздар, бапкерлер, иә, бапкерлер қыздар білет. Кім қандай жарысқа барады, отса. Отылып қалса, басқа жарысқа барады. Соның бәрін алдын ала айтып қоямын. Бәрі дайындалады. Басқа спорт түрлеріне бірінші келсең, сен біріншісің. Иә, көрініп тұрады, біріншісің. Бұл жерде дұрыс емес бір саусағым дұрыс емес қойылды ма? Былай қарады, бізге қарамады, музыка не соответствует, музыка судья не услышал деп айта береді. Это все влияет на оценку гимнастики. Өте қиын. Қанша жасында көркем гимнастикамен айналысатын қыздар демалысқа шығады? Негізі бір заңдылық бар ма? Заңдылық жоқ. Өйткені мен өзім 26-ға шейін көркем гимнастикаға қатыстым. Бірақ біздің қыздарымыз қазір 21-ге шейін даже шыдай алмай кетіп қалады. Неге? Кебіреу шаршайды. 21 жасында шаршайды ма? Енді шаршадым деп кетіп қалады ғой. Оны енді үлкен қыз болғаннан кейін, мен оны қалай айтам, давай кел тренировкаға деп, өзі келмеймін десе, шаршадым дейді.
Ау, не істейсіз? Обал, я мысал. Арине обал. Сонша кішімді салып, мысал, сол спортшымен жұмыс деп, үлкен спорт қой. Енді, қанша жарысқа қатысып, я? Енді осылай спортпен қоштасқанда қыздарымызға, енді, арине обал болады. Я. Ойламайды. Шыдамдылығы жоқ. Әлі, шындығы керек, көркем гимнастикадан, мысалы, өзің сияқты биік дәрежеге жеткен әзірге қыздар жоқ. Бізге не жетпейді? Енді сол үлкен дәрежеге жету үшін мен жұмыс істеп атырмын ғой баспапкер болып. Қазіргі қыздарымыз өте жақсы нәтиже көрсетіп атыр. Енді мен мойымша... Бұдан да жақсы болу үшін не істеу керек? Не істеу керек? Көп жұмыс істеу керек қыздарымыз. Мысалы, менің екі кішкентай балдарым бар, иә? Иә, өзіңнің. Иә, мен өзім қызым, балам. Мен өз балдарымды тастап, басқа қыздармен жарыстарға барып жүрем. Ол арене маған, мен не үшін барып жүрем? Мен осы қыздар жақсы өнер көрсетсін. Мен сол жарыста осы қызға көмек берейін деп барам. Иә. Мен оға демалуға барып атқан жоқпын ғой мысалы. Сол барлық бапкер сөйтіп жұмыс істейді. Беріліп істейміз. Бізде мысалы 8 март, выходной, демалыс, анында бізде жоқ. Праздник бізде жоқ. Біз, иә, 8 март, бірақ біз жұмыстамыз. Новый год, жаңа жыл, 31-й отметили, 1-й мы на работе после обеда. Енді біздің жұмыс сонда өткені көркем гимнастика, ол көп қыздарға демалға болмайды. Көп демалса, сүйектері қатып қалады ғой. Бізде растяжка, гибкі, сол болу керек ол, пластика. Енді оған бір апта демалыс мен бере алмаймын. Енді бір-екі күн максимум. Ауырса, енді, конечно, ауырса нагрузканың кішкене түсіреміз. Қаншалықты рас көркем гимнастикамен айналысатындар нан жемейді деген? Нан жемейміз. Мүлдем. Жеуге болмай? Нан жеп көрмегенсің? Жоқ, неге? Мен жеп атырмын ғой қазір. Қазір? Бапкер боп? Бапкер боп, бірақ мен спортшы болғанда, менде салмақпен ешқашан қиындық болған жоқ маған. Бізді Мәскеуде өте қатал ұстаған салмақпен. Яғни нан бермейді? Нан бермегенде нан жоқ базада. А, нан жоқ. Не жейді сонда? Гречка, айран. Ал қазіргі қыздарға? Қазіргі сендер бәрін жеңдер, бірақ салмақта дұрыс болу керек. Не жесіңдер? Нан жесің ба, конфет жесің ба, ет жесің ба, өзің білесің. Бірақ, мысалы, мынандай газировка, да, там, фастфуд, ондай жемеңдер деймін. Қарның ашты ма, жүрмемен ресторанға барамыз, жарыста, да, мысалы? Я тебе стейк закажу, ну, ты лучше со мной стейк поешь, чем ты будешь, говорю, прятаться где-то и кушать чипсы. Мысалы, мен спортшыларға сөйтіп айтамын. Ашық. Иә? Әр бапкер спортшыға тек қана бапкер емес, ана болу керек, әпке болу керек, құрбы болу керек. Мысалы, әр нәрсе менің спортшым Алина. Ол маған әр нәрсе айта береді. Мысалы, ол маған шаршатым деп айтады. Өйткені мен оған, ну, у нас свободное общение, да? Я ей наоборот говорю, что ты чувствуешь? Егер қорқам десе, айт шындығында. Айта ма? Айтады. Айтады. Мен қорқам деп. Не үшін қорқасын? Предметімді түсіру алам деп қорқам. Ал түсірдің дальше что деймін, да? Ну түсірдің. А чтобы түсірмеу үшін не істеу керек? Она говорит, много тренироваться надо. Я говорю, вот ты и ответил на свой вопрос. Қанша сағат күніне мысал қызар? 8 сағат. 4 сағат бірінші тренировка, 4 сағат екінші тренировка. Әлі, мен шын мәнде көргенді гимнастикаға қызым болса бермес едім. 8 сағат жаттыға ма? Иә, 4 сағат. А сабақ қай уақытта барады? Сабақ енді онлайн, она учится онлайн. Енді ол Қазақстан құрама командасының бірінші номері. Оның уақытысы жоқ. Екі тренировка, міні жарыстан жарыс. Қашан оқиды? Мен таңғалы отырмын. Безу делым. Сен тұрмысқа қалай шықтың? Уақыт тауып. А вот что-то я сама не заметила. Сен тұрмысқа шыққанда бүкіл қазақ елі қуанды. Есімде ғой, той, бір әдемі көлік, лимузин, Шымкент. Бүкіл қала қыдырды. Мен өзім түсінбей қалдым. Лай-лай қарағанда, қарап қосам, екі балам бар. Жоқ, бұл айтқанда, махаббатын кездестіргенде сен, ол қандай да бір не спорт, не мен деп ол сондай не қойды, әлде өзі ақырын-ақырын соған келдім? Ақырын-ақырын сөйтіп солай өзіміз. Бірақ менде өзім спортпен осы 2009 жылда спортпен последний чемпионат Азии өтті астында. Мен чемпионка Азии болып жеңдім. Алты алтын медаль алып, көркем гимнастикаға
хош бол дедім. Нүктесін қойғын келді ғой. Болды ғой, енді 6 алтын алдым. Кетеді. Екінші марта. Бірінші марта 2006 жылда болған. Абсолютно чемпионка дейін. Сол осы найды хорошей ноте, я тренер заканчиваю дедім тренеріме. Мен де бапкер болам, сізге көмектесем, енді 30-ға шейін спортшы боламайым. Мен де өмірім бар, жеке өмірім. Сен өзің қалай елесетесің болашағыңды бапкер ретінде? Бас бапкер ретінде? Енді білмеймін, мен қазір, мен бас бапкерге келгенде, менің арманым өз көркем гимнастиканы дамыту, үлкен нәтиже көрсету, біздің қыздарымызда мировой аренада жақсы результат көрсетсін деп сондай мақсатым. Қыздарға мен әр қашанда айтам, сендер өте жақсы, қазір жақсы заманда тұрватсында, өткені сендер біріншіден Қазақстанда жаттығы істеватсындар. Әке-шешен қасында, мысалы, любой кезде анан келеді, әкен келеді. Мен босым 8 жыл Мәскеуде жаттығы істеген, ол өте қиын. Қаражат бар. Қандай жарысқа барам десен, пожалуйста, бәр условия бар. Тек қана жұмыс істе болды. Уақыт қана керек сияқты біздің алдыңғы қатардан биік дәрежеден көріну үшін. Біздің қазіргі көркем гимнастиканың проблемасы, мысалы, біз бапкерлер ретінде айттым ғой бағана, күшіміздің бәрін салып қыздарға көмек береміз. Жаттығуда, жарыстарда. Бірақ қыздарымыз, мысалы, біз жаттығу істейміз, қыздарымыз өсет-өсет, кейін 20-ға келмей шаршадым деп кетіп қалады. Кейбір кезде травма болады, кетеді енді, әрине травма болса. Сөйтіп біз басқа қыздарды алып қайттан дайындаймыз. Ол әрине уақыт көп кетеді. Ол қыздар өсу керек. Сол кішкене қиындық болады. Алия, мысалы, алып келген кішкентай қыздан бірден қарап айтуға бола ма, мына қыздан бір нәрсе шығады? Ол қанша уақыттан кейін айтуға болады? Ол 14-15 жаста айтуға болады. Осы қыздан үлкен дәреже шығады деп. Соңғы кездері бұқаралық ақпарат құралдарында пайда болған ажырасуыңа байланысты. Яғни бірнеше жылдан кейін сен сол үнсіздікті бұзып, одан да бұның нүктесін өзім қойғаным дұрыс деп сұхбат бердің. Неге бұлай болды екен? Қандай керемет отбасы еді? Мәселе біреуден кеткен қателікті іздеу емес, енді екі бала бар ортада. Қандай керемет кезінде бәріміз ел болып тойлаған едік? Менің ойымша әр адамға берген осындай сынақтан өту керек. Для меня, значит, это испытание вот такое. Но я ни о чем не жалею, потому что менде екі балапаным бар. Біз өзіміз бәрін істеп атырмыз. Менің анам, менің әкем маған көмектеседі. Басқа ешқандай адамдар көмек бермейді. Алия, саған көмек керек па? Может, у тебя проблемы деп? Жоқ. Өмір осылай кетіп атырда, ешкімге, мысалы, вот так вот, жизнь идет, работает, да, вот так вот, и никого не волнует, какие у тебя проблемы за спиной. Я, например, в тот момент, Орша, ты веришь? Я в тот момент не имела права сидеть и где-то в углу, да, расстраиваться. Потому что любая мать, тем более я спортсменка, я понимала, что у меня двое моих детей и вся художественная гимнастика Казахстана. Они не виноваты, что у меня проблемы в семье. Бір жағынан әлі нүктені қойғанда дұрыс шығар. Көбісі адамдар білмейді. Енді біледі. Енді менен сұрамайды. Алия, екінші отбасын құруға дайынсың ба? Е. Кешірдің бе өткен өмірді, түгел кешірдің бе сол адамды? Мен, мысалы, құдай емеспін ғой, оны кешіретін. Жоқ, іштей босату дейді ғой, мысалы. Іштен әрине. Іштей босатып, жіберу, соңымен. Оны босаттым әрине. Оны ұстап тұрған жоқпын. Мен балашағам да ол адамды ұстап тұрған жоқ. Мен балдардың ол кісіні да жұстырмайды. Осылай айтайын. Мүмкін өзің айтпайтын шығарсын. Әлде неліктен сұрамайды? Білмейм, сұрамайды. Жақсы, мен түсінгенім, Алия, бұл тақырып саған өте әлде осы асаға айта берін келмейтін тақырып сияқты. Айта берін келмейді, мен осы интервьюде бір рет айтым. Енді осы теманың қайта-қайта айтуға қажет жоқ деп ойлайым. Жақсы, онда бұл тақырыпты мүлдем жаба салуымызға болады. Демек, менің түсінгенім, сен жаңа өмірге дайынсың, екінші рет отбасын құруға дайынсың, балаларың әкесімен араласпаса да өте бақытты. Болашаққа мысалы, жақсы көзқараспен, жақсы көңілкемен, жақсы бір ниетпен қадам басқымыз келеді ғой. Қалай елесетесің? Мысалы, тұрмысқа шықсам, қандай қателіктерді жібермейсің? Жоқ, қазір мен тұрмысқа шығам, мысалы, деп қазір
оны ойлауға уақытым жоқ. Азия чемпионаты кейін жарыстар өте көп. Мен қазір ойлап атқан тек қана менің екі балдарым және результат, спортшылардың результаты. Енді қазір үлкен Италиян алда чемпионатта кетіп бара жатсың. Жылына кем дегенде бір 5-6 осында чемпионатқа барасыңдар. Осы жолғы болжам қандай? Қыздарының дайындығы қандай? Енді қазір бір қыздарымызда Алинада травма. Біз екінші күн тренировка істеп отқан жоқпыз, өткені қызымыз кішкене ауырып қалды. Енді спорт деген сондай, шыдау керек, бірақ жарысқа барамыз. Алия, мен сенің бойыңдағы бір қатулықты, қаталдықты сезем. Қайдан ол? Спорттан. Соңғы рет неге қуандың? Соңғы рет, мысалы, четверг күні балам тренировкадан келді. Мама, я забил 8 голов деп айтты. Енді әрине оған бәріміз қуанамыз. Мы спрашиваем, свои ворота забили? Нет, ворота соперника забили. Алекс Кентай, ой, бес жасар. Ол, кейбір кезде түсінбейді қайсы, оның воротасы қайсы, соперниктің воротасы. Соған қуандық. Мамаңда спортпен айналысты ма? Жоқ. Үйде болды. Мамам мен үшін әрқашанда психолог болған, массажист болған, повар болған. Өткені Астанаға келгенде сборға Шымкенттен келіп маған тамақ істеген, купальникте тіккен кез болған. Енді ана деген сондай. Баласы үшін бәрін істейді, бәрін береді. Әкем қазір немен айналысады сонда? Әкем қазір полковник в отставке пенсияда. Немерелеріне қара, екеуі. Сені уайымдамасын деп. Маған әкем айтады, қызым, сен жарыстарға жүре бер, спортшылардың результатын көтере бер, біз балаларына қараймыз деп. Астанаға көшіп келу ойда жоқ па? Астанаға... Алматыға, мысалы, мектепті үлкейтіп дегене. Қазір ондай ойда жоқ, өткені менің балдарым кішкентай ғой. Мен жарысқа кеткенде, менің анам мен әкем қарайды балдарыма. Мен бөтен адамдарға балдарымды қалдырамаймын. Жақсы, енді біз көркем гимнастиканың болашағынан үлкен үміт күтеміз. Өйткені Алия басшылыққа келді дегенде, мысалы, көбіміз қуандық қой. Білетін адам келді, қаншама школадан өткен, мектептен өткен, қаншама адамдарды көрген, қандай мықтылармен сайысқа түскен деп. Тек қана үмітіміз сол биік орындардан ғана көрінсе екен деген. Рахмет. Шын, өйткені біраз болды күткенімізге, күтіп те жүрміз. Енді біз бапкер ретінде, мен бір өзім емес қой, бізде команда, бапкердің командасы, үлкен командамыз бар. Күшіміздің бәрін салып, спортшыларымызға көмек береміз. Енді қыздарымызды бір нәрсе істеу керек қой. Ерінбеу керек. Ерінбеу керек, әрине, жарыстарға барғанда қорықпау керек. Айтшы, мысалы, сол мамаларға және сол қыздарға қандай тілегіңді айтасың? Мен тілегім ата-аналар қыздарын көркем гимнастикаға алып келгенде, қыздарыңыз шаршадым дегенде, мақыл ертең барма қой деп айтуға болмайды. Өйткені ертең бармасаң, әр күні бармасаң, бір апта болады, кейін вообще бармай қояды. Спортта, әсіресе көркем гимнастикада көп, тренировкадан қалмау керек. Өйткені сүйектер қатып қалады. Растяжкасы ондай уже жақсы болмайды. Сондай кездер бар. Шыдау керек та, спортшы, қыздар. Ал енді қыздар көріп отыр. Художественная гимнастикаға барғысы келетін, көркем гимнастикаға барғысы келетін. Оларға тілегім. Қыздарға тілегім, әрине, көркем гимнастикаға келу керек. Өйткені ол өте жақсы спорт түрі қыздарға. Үлкен спортшы болмасаңдар, жақсы адам боласыңдар. Жақсы әдемі келіншек боласыңдар. Е, өмір бақи. Е, өмір бақи, оласан да қалады. Біз әрқашанда айтамыз, бізге қыздар келеді 5 жасынан. Біз кейін қыздарды, это наши будущие матери, да? Мы делаем здоровую нацию. Это здоровье наших детей, будущие здоровые мамы. Кейін олар балла шағасында спортқа береді. Өзде өз-өзіне қарайды, мысалы. Алия, рахмет, қиындыққа қарамай бәріне төтеп беріп келе жатсың. Ол тек қана спортта қиындықтармыз, өмірде қиындықтарға да төтеп беріп келе жатсың. Сондықтан сенен тек қана енді шын айтқандай, өзің айтқандай биік-биік дәрежедегі спортсмендерді күтеміз және де алтын алып келіңдер.